Ал одан бәріміз пайда көріп қалар едік. Мзинго, жаңа патшайымға хабарымды жеткіз. Чи кала-кала. Бұл жолы дұрыс айттым ба? Сәл бұрынғыдан жақсы, мырзам. Үйреніп аласың, Симба. Зазу әлі біраз жүреміз бе? Негізі, жетіп те қалдық. Көңіл айтар сәтті келді. Киара патшайым, өзіңе патшайым болу жарасады екен. Мзинго, мұнда не ұмыттың? Қорықпа, абданым, яғни ұлы мәртебелім. Мен жай ғана Жанжаның атынан бейбітшілік орнату ұсынысын жеткізуге келдім. Жанжа бейбітшілік орнатқысы келе ме? Оның әрдайым қалағаны да осы еді. Өкінішке орай, бауырың мен ұланы айтқанның аузы жаман дегендей, кейде бауырың тым қорсық болып кетеді. Дұрыс түсінесіз деп үміттенемін. Онысын білемін ғой. Бірақ неге Жанжа өзі келмеді? Жанжаны Прайд жерінде жақтыра бермейді ғой. Ол сенімен бейтарап жерде кездессем дейді. Мысалы, күн батарда, сынық жартаста. Жаңа бейбітшілік шарты туралы сөйлесерсіңдер, сенің арқаңда Прайд жерінде бейбітшіліктің жаңа таңы атар еді ғой. Ойланып көрейін. Бар айтарымыз осы. Киара, бұл тұзақ екенін білгенің жөн. Бұл сенің пайымың. Киара, Мзинго мен Жанжаға мүлдем сенуге болмайды. Айтқаным дұрыс болып шығатыны жаныңды жегіде жеп жатқан болар. Аралармен болған оқиғадай. Бірақ бұл мүлдем басқа жайт. Жанжаны мен сияқты танымайсың. Оны қанша рет қуып жіберуіме тура келді. Мен... Мүмкін дәл осы себепті ол маған келген шығар. Мен патшайым болған соң ол түсінген. Сен шын патшайым емессің. Мен патшайыммын. Прайд жерінің игілігі үшін аянып қалмаймын. Егер шынымен сөйтпек болсаң, онда серігің жалғыздық болады. Бауыр дейді ғой. Сен алар емеспін. Дұрыстап ойланса ғой. Кая, сені бір мәселе толғандырып тұр. Сол Киара ғой, ата. Ол басын қауіпке тіккенін түсінбей жүр. Кая, Киара сенің әпкең, ал енді патшайымың. Дегенмен, ол әрдайым сенің қолдағаныңды қажетсіне. Тіпті бұрыс болса да ма? Әсіресе ол бұрыс болса. Рахмет, ата. Барып сөйлескенім жөн болар. Ол кетіп қалды ма? Ол маңызды кездесуі бар. Бір жерге баруы керегін айтты. Оны жападан жалғыз жібере салдыңдар ма? Ол патшайым ғой, бір нәрсе істеу үшін оған біздің рұқсатымыз қажет емес. Кеңесші сымақтар. Оған не көрінген? Бәрібір емес пе? Патшайым емес қой. Сақшылар тобы! Киараға қауіп төнді! Прайд жері біткенше!